Елімізде жыл басынан бері порнографиялық дүниелер орналасқан 6000-дай интернет ресурс анықталды. Олардың 800-ден астамы қазір бұғатталған, бірақ әзірге түбегейлі балталау мүмкін болмай отыр. Ең сорақысы, бала психологиясын бұзатын қатерлі сайттарға 130 000 жеткіншек тіркеліп үлгеріпті. Сырқаттың қоздырғышын анықтап, емдеп жазудың орнына тұншықтыра салу әдетке айналған, ал оның салдары ауыр, өте ауыр. Біздің журналистер тақырыпты таразылады. Ішкі істер министрлігі соңғы 6 жылда жасөспірімдермен жасалған қылмыс 6%-ке азайды дегенмен, жыл сайын 100 мыңға жуық жасөспірім түрлі теріс әрекет үшін заңғырын әліге. Дені түнгі уақытта бақылаусы жүрі. Тек биылдың өзінде республика бойынша кәмелет жасқа толмағандардың жыныстық тиіспеушілігіне қарсы 589 іс қозғалған. Вечер добрый. За начальник МПС Турсунбеков. Здравствуйте. Вера жеті баланың анасы, ішімдікке әуес емес, бірақ балаларына тиісті жағдайда бақылау жасай алмауда. Нәпақасын маусымдық жұмыстардан тауып жүрген келіншек, өзінің салғырттығынан мемлекет тағайындаған жәрдемақыдан қағылып отыр. Қажет құжаттарды рәсімдемепті. Дневно, у вас дети маленькие. Надо детей жалеть же, правильно? В первую очередь. А вы кто будете? Вы же мать, дядя. Дядя? Правильно? Где учатся дети? У меня разных школах учатся. Разных? Да. Ең сорақсы ол қыздарын бөгде азаматқа сеніп тапсырған. Туысым деп ақталғысақ келді, бірақ полиция сенбеді. У нас сейчас УПМ участок идет. Оперативно-профилактические мероприятия, участок. В связи с этим мы проверяем. Всех жильцов. Всех жильцов. Нет, я понимаю. Оперативный участок. Как зовут вас? Меня Василий зовут. Василий. Удостоверение можете предъявить? Не могу. Почему? А потому что удостоверение у меня убрано. Шындык шет, оларды біз жанағында есепке аламыз. Бір рет ескертіледі, екінші рет тағы да сотпен ескерту беріледі. Үшіншісінде ата-аналық құқығынан айырамыз да, балаларды орналастырамыз. Ата-аналарын ата-аналық құқығынан айырамыз. Ол процедура жағынан қанша уақыт алады? 2-3 ай мерзімінің ішінде өтеді. Биыл республикада 286 бала бақилық болған. Олардың 16-сы өрт кезінде, 124-сі шомылу маусымында қауіпсіздікті сақтамаған. Сондай-ақ жеткіншектердің қатысуымен 2,5 мың жол ережесін бұзу фактісі тіркелді. Оқиға салдарынан 146 бала қаза тауып, 2640-ы түрлі деңгейдегі жарақат алған. Ғаламтор өміріміздің бір бөлшегіне айналғалы қауіп-қатер еселенді. Жақында немересіне порнографиялық фильмдер көрсеткен азғын 17 жылға сотталды. Бұған қоса кәмелет жасқа толмағандардың санасын улап, интернет арқылы некеге отыратын жағдайлар көбейген. Ағзасы толыспаған тәжірибесі жоқ жасөспірімдердің өтпелі кезеңде түрлі қателіктерге ұрынуы онлайн озбырлықтың салдары дейді полиция. Жыл басынан бері ғаламтор кеңістігіне жасалған мониторинг порнографиялық өнімдер орналасқан 6000-дай интернет ресурсты анықтапты. Олардың 800-ден астамы қазір бұғатталды. Бала психологиясын бұзатын қатерлі сайттарға 130 000 жеткіншек тіркеліпті. Былтыр республика бойынша жасөспірімдер арасындағы түрлі қылмысты жасырған үшін 171 адам жауапқа тартылған. Олардың 94-і білім, қалғаны медицина және әлеуметтік сала мамандары.